Алда көретіндеріңіз Хит ТВ арнасында. Белгілі әзілкеш Ерболат Төлегеннің кондуктор болғаны рас па? Аға кондуктор бар ма? Аға кондуктор бар ма? Кез келген газельден сұрайсың, кімде шықпай ағады, сол алып кетеді. Күнде 500 теңге, иә. Танымал актер қандай бала болған? Погрубке салып мамалатты, тоқшайнектің шнуры, скалкалкы болса скалкалкы. Не жататсыз? Мамалады ба? Ал ағасы неге мамандық таңдауда қарсылық танытты? Туған ағам айтады менен 5 жас үлкен. Ей, сен не істейсің оны деп? Қуасың ба сен, маймыл боласың ба, не деп? Мен айтамын, маймыл боламын мен. Өнер иесі өзімен қалжыңдасқан аруды қалай жар етті? Е, маған күйеуге тиесің ба деймін ғой? Ол да бекерсін. Давай, давай деп қояды да. Конечно деп қояды да, ол прикол ұстап отыр деп ойлайды да мен. Соның кезде енді періште әмин деген ғой. Кеш жарық құрметті көрермен, эфирде «Менің өмірім» бағдарламасы. Сіздермен бірге Айгүл Ысқақ. Бүгін бізде қонақта әзіл әлемінің әзілкеші, көпшілікке Шымән апа образында танылған актер Ерболат Төлегенов қонақта. Ерболат, қош келдіңіз. Рахмет. Қалыңыз қалай? Бізге қалай жеттіңіз? Жалпы өзі қазақ халқы хал сұрасып бастаған ғой әңгіменің төркінін. Мал жаның аман ба, жақсысың ба, бота тайлағың дейді ғой, қазақта бір сөз бар ғой, ауыл аймақ бота тайлақ мал жаның аман ба деп. Бәрі шүкір аман сіздердің осы студияларыңызға. Енді Алматы білесіз ғой, енді кептеліс, кішкене кешігіп қалдым, айбетпейсіздер. Иә, қатты шөлдеп келдім. Мына шайдың өзі бір шай ма әлде кәдімгі су ма деген отырған. Соның 5 баласы бар, ана құймаса мен бисмилла апа болып ойнап жүрген мен құйған біртүрлі болар деп отырмын. Бәсе мінекей, бисмилла, ас болсын. Шайдан бастайық деген ғой әңгімені. Дұрыс айтасыз, әңгіменің төркіні. Қалай өздерің қалайсыңдар? Жақсымыз, өте жақсы. Жалпы өзің өнерге қалай келдің деп қайт. Не болып кетсең, ұнайсың болып кетсең, айта бер, ойын айтамын. Енді жалпы өзі жаңа әңгімеңізде де айтып қалдыңыз ғой, мен Шымән апа рөлімен барлық қазақ еліне таңылды десек болады. Осы рөл жалпы өзіңізге қалай келді? Бірден Шымән апа бола қалған жоқсыз ғой? Ол енді андай ғой, дүң жұлып алдым да тұрақ деп едік деп қуып кетсең. Не ғой, ол қалай келді болғанда кәдімгідей аяқпен. Енді бұл образ 2005 жылы сол жүргенде оқып жүрген кезде сол үйден ақша сұрамаудың айласы сол жаңағы группаластар болды, тойға шығайық, не қылайық деп сөйтіп жаңағы ата мен әже болып ойнап жүріп сөйтіп ол асып кетті. Негізі 2005 жылы шығып жүрдік қой енді. Одан 2013 жылы Әзіл әлемі театры ашылды, базар жоқ болды. Сол жаққа ұсыныс жасағаннан кіріп сол жақтан танылдық қой енді. Иә, солай болды. Енді арнайы киім тіктіресіз бе әлде қалай? Жоқ, ондай жоқ. Арнайы киім тіктірмеймін. Бұрын енді оны әжемнен қалған киімдер. Жоқ, ол кісі өте әжелер енді кішкене сақтау болады, енді біздің бойымыз бар, неміз бар дегендей. Бұрын енді сол телевизорға шықпай танылмай жүрген кезде базарға барып өзім ала беретін. Қазір кішкене ұяламын енді. Сосын базарда анау мынау деп бүйтіп жаңағы суретке түсіп неғып кетеді да. Енді бір түрлі болып қаламын да, сосын мамама келіп береді қазір. Киімдерді? Жоқ, қазір көп киімді алмайсың ғой, көп қазір шығып та жүрген жоқпын. Жалпы енді арасында осы бір екі жыл болып қалды ғой өзі. Не только ол сахналық киім, үйде кәсіп шауарды да киетін, киіп баратын жер де жоқ қой қазір. Пандемия, ана жер карантин, мына жер карантин. Бүгін қызыл аймақ, мына жер жасыл аймақ, мына жер сары аймақ, білмеймін, светофор болып кетті Қазақстан. Көбісінен сұрасам айтады ғой, ой былтырдан бері бір спортивка киіп жүргенбіз деп. Сол сияқты былтырдан бері бір спортивка киіп жүргенбіз. Өйткені себебі киім киіп қай жаққа барасың? Бәрі ешқай жақ ашық емес, жабық. Сондықтан да көп болды сол кемпірдің киімі тұрмақ. Өзім Ерболат киім алмайды. Біраз уақыттан бер дейсің ғой. Енді Құдай амандығын берсе, алдағы уақытта әлі талай-талай рольдерде ойнап, әлі киімнің түр-түрін киетін боламыз. Мүмкін, иә. Мүмкін емес, Құдай қаласа. Бұйырса, иә. Әрине, алдағы уақытта жоспар көп қой енді дегенмен. Шайдан ішіп, сізге қант салып берейін бе, әлде өзіңіз салып ішесіз бе? Мен қант салмаймын. Шымән апамыз толық болатын. Енді ол енді қазіргі таңда. Қалай мына образға келіп алыпсыз, кәдімгідей салмақ тастап? Артық салмақ негізі көп ауруға душар болады. Бірде бір осы Хит ТВ сіздердің арналарыңызда бір журналист біріне менен сұхбат алған, денсаулық қалай күтесіз деп. Сосын мен айтқам, денсаулық күту үшін таңертең ерте тұрамын деп айта алмаймын. Қай уақытта тұрсам да бір литр су ішемін, бір жарым литр су ішемін, сосын бір жарты сағат жүріп тұрамын, сосын барып жаңағы асым ішемін, таңғы ас бола ма, әбеткі ас бола ма, түскі ас бола ма, әйтеуір қай уақытта тұрамын, сол уақытта ішемін деп.
Сосын жалпы адамды көп жүреміз ғой енді. Мен өз басым көп жүруге тырсам, күнде бір регулярно жүрем деп айта алмаймын. Көп жүруге тырсам, адамның жүрген сайын, мысалы, машинаның жүрген сайын пробегі көбейсе, ол ескіреді да. А адамдың пробегі көбейсе, адам денсаулығы наоборот жақсарады. Сол сияқты мен көп жүруге жаңағы Хит ТВ-дің бір журналистіне айтқам. Сол мысалы адам су ішсе, майлы тамақ жемесе, сұйық тамақ ішіп, кішкене өз-өзін күтсе, адамның бауыры, жаңағы бүйрегі бәрі жақсы жұмыс істейді деп айтқам. Ол сөйтсем мені сол жерден бір үзінді алып, бір өсекші арна ма, не дейді? Бір портал ма, сондай өсекші өте өсекке жақын. Солар мені серөз печень деп жаңалық шығар жүрген ғой. Аурат ракпен деп. Сосын мені звондадым, сұрады, сендер қуасыңдар ма? Мен бауырым рак тұрмақ, мен сары аурумен ауырмаған адаммын. Мен просто айта салғам деймін да, енді адам бауырды бүйректі күту керек, жалпы ішкі ағзаны күту керек деп айта салам. Сосын бүйректен сирақ шығарып жүрген сіздің әріптестеріңіз, бәріне бірдей топырақ шашпаймын әрине, бар да ішінде. Сөйтіп жаңалық шығарып жүрген. Сосын мен оларға айттым, мә, қойыңдар, мынаны алыпсаңдар, ұят болады, құрсын. Мен болмаса бір тексертіндер медицинский центрге апарып, сендердің счеттарыңа мен бір тексеріліп алайын деп. Ондай жоқ, құдай сақтасын. Енді денсаулыққа келді ғой, енді сіз денсаулық туралы сұрадыңыз, жаңа әңгіме шығып кетіп жатыр. Денсаулық күткен кезде диета, тамақты аз жеп, көп қимылдап деген сияқты енді соны. Бірақ енді мен күндіге спортпен айналсам деп айта алмаймын, өйткені себебі жалпы менің мамандығым спортсмен емес қой. Ал мамандығы спортсмендердің алдына қойған мақсаты бір дәрежеге жету, соны күнде спортпен айналысады. А біздікі мамандығымыз мәдениет болғаннан кейін арасында спортқа барып қаламыз. Ой, рахмет. Айгүлге. Айгүл өзіне үлкенін алып алыпты. Ас болсын. Иә, рахмет. Енді мындай кішкене жеуге болады шығар арасында. Әрине, аз-аз. Сөйтіп біздің мамандығымыз мәдениет болғаннан кейін, өнер болғаннан кейін арасында спортпен айналсамыз оны. Мен енді осы жерде көріп отырған көрермендердің алдында бір жаңа өзімше болып, мен күнде бүйтемін, күнде сөйтемін деп айтпай ақ қояйын. Арасында спортпен айналсамыз, бірақ жиі-жиі диета ұстап тұруға тырысамын. Сондықтан біз тез семіретін адамдардың қалпынанбыз ғой. Қатарына жатамыз ғой дейсіз. Қатарына. Породымыз сондай, қайтеміз енді. Құдай бізді өйстіп жаратты, әке-шешеміздің породасы сондай. Сондықтан біз сондаймыз енді. Осылай қабылдайсыздар енді деген ғой. Осылай қабылдайсыздар екеумізді. Екеуміз қазір негізі бір камераға түсетін адамбыз ғой, төрт камераға түсіп отырық. Сыймағаннан кейін. Сыймағаннан кейін. Әрине, ойын қалжын. Витамин дейді. Мен деген кемпірдің рөлін ойнаған мен, енді сізді барлығы білет қазіргі таңда. Жігіт екеніңізді, жасы 86 жылғысыз ғой. Иә. Жасы жігіт екеніңізді біледі. Бірақ көбісі сол образда сізді қалыптастырып қалған ғой. Қанша жерден Ерболат 86 жылғы 35-тегі жігіт десе де 70-80-дегі кемпірді елестетіп тұрады. Енді білмеймін кімге қалай. Мен мысалы мен әрқашан айтамын, қазір шыны керек бір екі ай жүгіріп, лапырып спортсмен болып кетіп жатқандар бар. 10 күн намаз оқып діндар болып кетіп жатқандар бар. Шыны керек адам бірінші өзінен дұрыстау керек деп ойлаймын да. Өзіне сұрақ қою керек. Мен не істеп жүрмін? Мен не істеймін? Мен не істедім? Біреуге мен мысалы сізге Айгүл, сізді де сынап жатқан адамдар көп, дұрыс па? Сынақтың астында қалғаныңыз сіз өсіп жатсыз деген сөз да. Иә. Сізді, значит, сіз вниманиядасыз. Сізге ешкім внимание аудармаса, сіз өштіңіз. Дұрыс айтасыз. Иә. Мен мысалы Айгүлге бірдеңе айту үшін, Айгүл, сен не істеп жүрсің, мына жерде не жүргізіп жатсың деп айту үшін мен бүйтіп қарауым керек. Мен не істедім? Айгүл сияқты бірдеңе істедім ба? Мен хотя бы Қазақ радиосында бір нәрсе жүргіздім ба? Мен хотя бы біреумен сұхбаттаса алдым ба? Мен ең болмағанда бір газетте істедім ба? Біреудің газетін арқалап жүрдім ба? Деген сауал ғой. Иә, өзіме. Жоқ, бізде баса көктеп өнерге қатысы бары бар, жоғы бар, темір жолшысы бар, атбегісі бар, бәрі бір жаңағы сынайтқыш та. Дұрыс айтасыз. Мен айтамын да, сынайту үшін адам өзіне сұрақ қою керек. Мен не істедім? Театрда қандай рөл ойнадым? Мені кім таниды? Адамдар бар. Ел тұрмақ, туысқандары білмейді не рөл ойнаған. Бірақ әңгіме айтады да. Елді қоя бер, туысқаны білмейді, бала шағасы білмейді не істеп жүргенін. Бірақ ше, о әңгімені айтқан кезде ана аяқтан Алатаудың хан тәңірінің басынан жібереді да әңгіме.
Олай, білмеймін, біреуге бірдеңе айту үшін адам өзіне сұрақ қою керек те, мен не істедім? Мен сондықтан өзіме сұрақ қоямын да. Мысалы, отырып алып, мен де, мысалы, әлеуметтік желіде біреулер неше түрлі жазса, мен де жазғым келеді. Бірақ мен өз соны жазбай тұрып тоқтаймын. Ойланамын. Не үшін жазайын деп, сен істеп жүрсің. Өткенде сен соны істеген жоқсың ба? Ертең алдыңнан сол шықпайма? Біреудің қызына әңгімелейміз, бірақ біз қыз өсіріп отырып. Біреудің баласын наркоман дейміз, ертең дәлелімізде сол өсіп отыр да, ол наркоман болып кетпей ма? Соны ойлану керек те, соны ойланбайды адамдар. Тілім бар, аузым бар, дейді де, дік-дік-дік-дік ұрады. Бірақ оны мына жақтағы жазып отыр да, мына жақтағы екеуі. Соны айтамын да, кішкене қарау керек адам бірдеңе айту үшін. Мен енді өзім солай өзіме жаңағы не қыламын да, сұрақ қоямын, есеп беремін. Мысалы, маған айтады, сен немене кемпір ойнайсың, бірдеңе. Мейлі мен жөзікшені ойнайын деймін да, мен бала шағымда сұрап отқан сен ба деймін да. Адал еңбек дейсің ғой. Yeah. Не, мейлі мен бомжды ойнайын, қош айналайын. Құдайға есепті беретін мен үшін сен емес қой, мен қой. Сондықтан қош болды. Осылай мен. Деп әңгімені осы жерден доғарам дейсің ғой. Yeah. Өте тамаша жауап. Ас болсын. Менің өмірім бағдарламасы болғаннан кейін міндетті түрде сіздің балалық шағыңызға болсын, сіздің туған туысыңызға болсын, туып өскен жеріңізге болсын, барлығына ораламыз біз. Өйткені бүгінгі тақырып, бүгінгі әңгіме тек Ерболат жайлы. Керемет. Иә. Сондықтан балалық шағыңызға саяхат жасап, өзіңіздің туған жеріңізге жиі барып тұрасыз ба? Көп адам енді мысалы 80% білсе де, 20% сіздің қайдан шыққан, қайдан туған, қай жердің баласы дейді. Мен көбісі өзі Шымкенттен деп ойлайды. Сөйтіп ойлайды. Иә. Негізі мен оңтүстік Қазақстан менің де жерім ғой. Қарағандыда мен жерім. Ана Оразалы Досбосын Марқұм ағамыздың әңгімесі бар ғой. Кезінде айтысты айтқан қазір асабалардың бәрі айтады. Иә. Египетте біздің жер, Сұлтан Бейбарыс бабам жатқан жер, Францияда біздің жер, Әмірі атам ән айтқан жер, Берлинде біздің жер, Рахымжан атам ту тіккен жер деген сияқты енді. Жалпы Шымкент, Қарағанды, мейлі Ақтау, мейлі ол Нарынқол, мейлі ол Жетісай, мейлі ол Петропавл, бәрі біздің жер. Біз жер бетінің адамымыз да, жер бетінік. Бірақ енді туып өскен, кіндік қан тамған жер ол мен Ақтөбе ол Шалқар аудан. Неше ағайын сіздер? Әкем марқұм болып кетті 2004 жылы мен 2003 жылы өнер академиясына түстім, содан 2004 жылы бірінші семестр біткеннен кейін марқұм болып кетті. Жалпы біз үйде үш ағайындымыз. Әпкем, ағам, мен. Екеуі де Аллаға шүкір Алматыда тұрады, мамамыз бар. Мен мамам қолында тұрамын. Жаңағы бір керемет әңгіме, соны өзіме бір ұстаным қылып алдым. Үлкен кісілер сенің қолыңда тұра ма деген әңгіме бар ғой біздің қазақта. Жоқ, мен олардың қолында тұрамын деген. Кезінде тағамтану академиясының академигі Төрегел Шарманов ағамыз айтты ғой, өзі 70-ге келген, анасы 90-нан асып кеткен, сөйтсе, анаңыз қолында ма төке десе, жоқ, мен ол кісінің қолындамын депті да. Сол сияқты ғой. Керемет. Сондай кісілерден бір сөз үйренсең, бір әдеп үйренсең, соны алып қалсаң, ол кісілер өмірден өтіп кеткен кезде артынан біз келетін, біз де өтіп кетеміз. Сол кезде біздің артымыздағы адамдар соны бізден алып қалса, ол керемет та. Сол сияқты сол кісінің керемет бір сөзін өзіме ұстанып қолып алдым, мен де ол анамның қолында тұрамын. Әженің үйі дейтін едік қой баяғыда ауылда. Үлкен үй дейтін едік. Сонымен мен әпкемді, ағамның балаларына айтамын, бұл Ерболаттың үйі емес, әженің үйі. Мамамның үйі. Олар әже дейді, біз жақта батыста әже дейді. Оңтүстікте ғой енді апа дейтін. Сондықтан мен көп Шымкенттікі деп ойлайды, мен негізі Шымкенттікі емеспін. Бірақ Шымкент те менің жерім, қазақтың жері. Біздің ата бабамыз, біздің қазағымыздың, ата бабамыздың ақ найзаның ұшымен, ақ білектің күшімен қан төккен, тер төккен жер. Сондықтан қазақ елінің азаматымыз ғой енді. Аллаға шүкір, мен бір қуанатыным мұсылман болып туғаныма қуанамын. Екіншісі қуанатыным осындай қазақстаным болғанына қуанамын. Өйткені себебі өзіңіз шетелге шығып жүрсіз ғой, шықпайды емес. Алматыда жүріп бір демалғың келеді, барып шы бір жаққа. Енді елдер қатарлы Инстаграмнан көрген, үш күннен кейін анда бір ағырын шығып кетеді, қайтып елің сағынасың. Өйткені сен елің барына қуанасың. Аллаға шүкір, еліміз бар, жеріміз бар, осындай жеріміз, еліміз аман болсын. Біз сияқты, сіз сияқты елін сүйетін ұрпағымыз көп болсын. Әумин, айтқаныңыз келсін. Ал ағаңыз, әпкеңіз өнерде ме әлде? Жоқ, олар теміржолшы. Мен әкем теміржолшы. Ағам, басында ағам айтты, біз
Мен өзім Ақтөбе облыс Шалқар ауданынан дедім ғой, 1-ші класстан 8-ші класқа дейін Шалқарда оқыдым. Сосын белгілі себептермен 2099 жылы ма әкем кішкене сырқаттанып қалды. Сосын Шалқарда тұрса кішкене бас ауыратын болды. Өйткені себеп аралға жақын, кішкене экологический деген болды. Ақтөбеге барса бас ауырмайды, өйткені давление, инфаркт дейді ма, инсульт дейді ма сондай. Ақтөбеге көштік, соның әкемнің денсаулық жағдайына байланысты сол кезде мен 8 бітіріп Шалқардан Ақтөбеге оқыдым 9-10-11-ді. 21-ші мектепте оқыдым. Сол кезде мектеп бітіріп, осы театральныйға тапсырам деген өзім ойым болып жүрді. Бірақ өнердің оқуы бар ма, актер болатын оқу бар ма деп. Сол кезде туған ағам айтады менен 5 жас үлкен. Ей, сен не істейсің оны деп. Қуасың ба сен, маймыл боласың ба, не деп. Біздің Шалқарда сөйтіп сөйлейді, ей деп. Мен айтам, маймыл боламын мен. Үлкен себебі солай біздің ауылдың понятиясы. Сөйтіп рұқсат берді ма? Маған айтатын, ағам айтатын, жоқ, сені казатка Алит дейтін ол кезде, Алитке тапсыр деп. Жоқ, мен тапсырмаймын Алитке. Теміржолшы боласың, әкең теміржолшы, жоқ, мен тапсырмаймын. Сөйтіп, бүйтіп, бүйтіп осы жаққа тапсырып, Алланың қалауымен түстік. Бірден түсіп кеттіңіз, иә? Иә. Түстік, енді бақ қой енді. Әрине. Сондықтан да солай бұйыртты, түстік. Әкем теміржолшы болды, әкем мұғалімде болған теміржолшының алдында, кранды айдаған, автокран. Енді өнерге қатысы жоқ негізі менің отбасымның. Бірақ мен енді өнерге кішкентайымнан қатты бейімделдім. Өйткені себебі біздің кезімізде YouTube жоқ. Бауыржан Шау, Тамашаның кассетісі болатын. Айналдырып көре білеміз. Иә, соның кассетісін көріп аламыз да. Кейбірде папамыздың 30 жас, 40 жас туған күнінің үстіне Бауыржан Шау жазып тастайтынбыз телевизордан ше. Фунай деген видеомагнитофондар, Дайво деген. Сөйтіп жаңағы Бауыржан Шауды бір көргеннен жаттап алатынмын. Бір көргенін жаттап аламын, соны өзім мектепке барамын класстастарыма, жаңағы сен былай ойна, сен былай тұр, сен Абу Насыр бол, сен бақыт бол, сен қара көз бол деп. Сөйтіп ойнатып қоятынмын. Сондай сөйтіп өнерге мен қатты ұнайтын маған енді. Сөйтіп әйтеуір өнерге жайлап кеп қалдық. Қош келіпсіз. Енді келгеннің өзінде де қазіргі кезде кәдімгі сол аға әпкелеріңіздің жолын басып, яғни өзімен олардан енді не дейді үлгі алып келе жатқан жайыңыз бар ғой. Қазіргі таңда бір сахнада тіптен ойнайсыздар, иә, бір сахнада жүресіздер. Бұл бәрі әрине армандардың орындалған осы шығар. Ерболат айтады ғой, бұл сіздің бала арманыңыз болып тұр ғой, дегенменен ата-ананың қалауы бар. Ағам жаңағыдай маймыл боласың ба, оны таңдама деп айтты дедіңіз ғой. Енді ағам, өйткені себебі біздің еститін шығарсыз, енді осы телекөрермендердің біразы YouTube-тан көріп отырса да біраз біледі, Ақтөбе болсын Шалқар ауданы өте бір бұзық сондай аудандар. Мына шығыста Аягөз, Үржар деп аты шыққан аудандар болады өз бір. Шалқар десе біраз біледі, өйткені себебі ол жақтан бір өте бұзық балалар көп болып. Сіздер қалай бұзық болмай қалғансыздар? Енді сол ерте көшіп кеттік қой біз. Ертерек көшейік деп па? Жоқ, енді әр ауылда өзінің жындысы бар ғой. Әркім өз ауылында жынды ғой. Әркім өз ауылында жынды. Мен айтамын ғой, енді кез келген жердің өзінің атаманы бар, кез келген жердің өзінің жындысы бар. Соны осындай үлкен мегаполис қалаларға алып келсең, әрі қарай қазақ үшін қызмет ететін, ту көтеретін батырлар шығып кетер ме еді деймін да. Баяғыда енді әр елдің, әр рудың өзінің батыры болған ғой. Сол әр ру үшін, әр жер үшін, әр аудан үшін өздерінің, енді ол кезде енді осыдан 4 ғасыр бұрын ол кезде енді осындай бір президент не болған жоқ қой, қазіргі замандағыдай дамыған заман болған жоқ. Әркім өзінің ауылын құрғап, әркім өзінің ауылына жер қосып алып жүрді. Содан қалған жерлер шығар енді. Әр ауылдың, әр рудың өзінің батыры бар ғой. Қазірде де сол жігіттер бар. Сол жігіттердің, сол аталардың қаны бар, қалған жігіттер бар да. Бірақ оны бір кішкене дамытып жіберу керек те. Дамытып жіберіп, кішкене рух беріп, осындай деп бір мына жағынан бір дамытып, мына жағынан бір дамытып жіберсем, мүмкін мықты-мықты ту көтеретін спортсмендер бар ішінде. Мүмкін бас жағымен қатты ойлайтын, мысалы күш жағымен болмаса да баспен қатты жұмыс істейтін жігіттер бар. Көп қой, қазақта мықтылар көп негіз. Біз өзімізді ойлаймыз, негіз мықты емеспіз деп. Мықты көп қой бізде. Дұрыс айтасыз. Жоқ, неге мықты емеспіз деп ойлайсыз? Жоқ, мықты көп қой деймін. Әрине. Бірақ мықтының бәрі мынаяққа кетіп қалған да. Тілге ме? Иә. Тілден гөрі іспен көрсеткен дұрыс дейсіз ғой. Сондықтан да шайдан ішіп отырыңыз, әңгімемізді айта түсейік ары қарай. Сізбен сұхбат енді-енді қызып келе жатыр. Өз аузыңыздан естейік, мектеп қабырғасында оқушы болып жүргенде кондуктор болып жұмыс істепсіз. Ол қаншалықты? Ол жаңа айтып отырмын ғой, Ақтөбеге көштік.
8 бітіріп 9-ға аттаған кезде көштім ғой. Сол Ақтөбе қаласында енді кішкене әкем ауырып қалды. Анам да кішкене сырқаттанып қалды. Енді ол уақытта бір сол 99-98 жылдар, 2000 жылдар жалғыз біздің отбасы емес, жалғыз Қазақ елінде болсын, осы СНГ-да болсын, кішкене тоқырау заман, енді-енді бүйтіп баспалдаққа шығып келетқан кез, Алматы қаласынан, Астана қаласынан көшіп жатқан кез елдің, әр семьяның жағдайын ойламақ тұрмақ, үлкен Астана столица салып жатқан кез, былай тартсаң былай жетпейді, былай тартсаң былай жетпейді деп жатқан кездер ғой. Бір семьяға қарамақ тұрмақ, бір қалаға қарай алмайтын кездер ғой енді шыны керек. Сол уақытта енді кішкене тоқырау заманы болды, әр жалғыз біздің отбасында емес, көп отбасында болды. Айтады ғой, бір құлдыраудың бір өрлеуі бар, бір өрлеудің бір құлдырауы бар деп. Жалпы енді Алла Тағала адам баласына өзі көтере алатын сынақты береді дейді, көтере алмайтын сынақты бермейді дейді. Сондықтан да енді ондай бізді дүниемен, ақшамен сынағанына шүкір. Оның бәрі қазір ұмытылды, Аллаға шүкір. Қазір бір нанымыз екі нан болып жатыр. Не кондуктор болдым, оның ешқандай несі жоқ. Мен бірде бір туған әпкемнің құрбысы да, сол құрбысына бір айтқан ғой, мен телевизордан көріп отырып, мынау баяғыда кондуктор болды деген ғой. Сөйтсе әпкем құрбысы айтқан, қуасың ба, ол кондуктор болған жоқ. Ол актер ғой, ол Алматы. Ей, мен саған айтамын, бізде газелде кондуктор болды. Сон екеуі сырласқан 1000 долларға. Сөйтіп мен әпкеміз мынандай құрбысы, Ерболат кондуктор болды ма? Иә. Мен үшін дейсің ғой. Иә, сол сияқты енді ол кезде кондуктор болдық, керемет, күніне 500 теңге табасың. Жұрттың балалары дүйсенбіден сенбіге дейін 6 күн ғой. Оқып воскресенье жаңа жексенбі күні от души ұйықтайтын ғой. Мысалы, дүйсенбіден сенбіге дейін таңертеңгісін мен 8-де тұрып подъезден шығамын. 100 метр болмайды мектепте. Мектепке кіріп кетемін. 3-ші сабақтан кейін үлкен қоңырау бар ғой, 10 минут. Үйге келіп тамаша көретін кездерім болды. Сондай бір ерке болдым. А бірақ дүйсенбіден сенбіге дейін анау 8-де тұратын болсам, жұрттар жексенбі күні ұйықтайды ғой, мен жексенбі күні таңғы сағат 4-те тұратынмын. Кондуктор болып шығам. Иә, кондуктор болып шығам. Сол автопаркке барамын. Аға, кондуктор бар ма? Аға, кондуктор бар ма? Кез келген газелден сұрайсың, кімде шықпай қалады, сол алып кетеді. Күніне 500 теңге, иә. Енді ешкісін газель жуасынан, судың өзеннің ортасына барып, оған 200 теңге қосып береді. 700 теңге деген 2099 жылына да ақша. Соны үйге алып келесің, нан қыласың. Енді әкем кішкене сырқаттанып қалып, пенсияға қарап отырып, пенсияның өзі ол кезде 1500 теңге ма, сондай айына. 2000 теңге ма. А сен бір күнде соның жартысын тауып тұрсың. 700 теңге тауып келесің, иә. Аптасына 700 теңге деген ол енді айына уже әкеңнің пенсиясын екі есесін тауып кетіп тұрсың ғой. 4 апта ғой. 4 жексенбі. Сөйтіп әйтеуір азық түлік алған кездер болды. Сондай өзім сосын мектептің қасында тұрдым. Әкем мен мектепте ауырып жүрсе де мектепте сторож дейді ғой, қарауыл. Сондай болып істеді. Әкем сторож болып істеген кезде түнде баратын мектепке, подвалына түсемін. Сол подвалына түскен кезде класс бұрышы, бірдеңе ДВП-дан бірдеңелер, ескі заттардың бәрін подвалға шаң-шаң болып жатыр. Сол ДВП-ларды аламын да тракпен жуып, бетін краскілеп, газелдің алдына қоятын табличка дейді ғой. Соны трафаретпен басатын, автовокзал, вокзал, Акация парк, Пушкин, и барам да 300 теңгеден соны пятактарға барып сатам ғой. Иә, 26-шы маршрутқа, 24-ші маршрут, 28-ші маршрут. Соны айтам, аға, мысалы біреулерінде Новыйдан келіп жатқан газель болады, әлі табличкасы жоқ. Қай маршрут екен. Соларға сатам 300 теңгеден. Анан жазып аламын да. Трафарет енді өзім художник емеспін, бірақ трафарет бар да. Сонымен бүйтіп Google-мен басып үйреніп алған. Соны сатам, сөйтіп тағы да бір шамалы ақша істеген кездер болды. Енді өзім кішкентайымнан енді шыны керек мен бір мал тапқыш дейді ғой. Иә, саудаға кішкене жақын болдым. Қазір шығар енді саудаға өте алыстап кеткенім, өйткені себебі екі ненің кемелі. Кеме деп айтуға болмайды, екі сала ғой енді, екі саланы бірдей ұстауға өте қиын. Мен сауда жағын ұмытып кеттік енді шыны керек, біз өнерде жүргеннен кейін. Иә, бір қызықтар болатын. Ауылда папамның қарындасының қыздары, бәріміз қара шайды үлкен кастрюльге қайнатамыз шалқарда. Содан шекерді өкіртіп саламыз. Ішіне өкіртіп саламыз да лимонадтың бөтілкісіне құямыз да, енді жаба алмаймыз ғой, аузынан аға береді. Лимонад жайлап бүйтіп жабамыз да Уфа, Ташкент, Бишкек, Москва деген пойыздар өтетін. Қырғыз пойыз, өзбек пойыз. Соларға апарамыз да бүйтіп, аға дейміз, бөтілкіні ұстап тұрыңыз дейміз да міне. Мысалы мына бөтілкі ғой. Ұстаңыз. Бөтілкіні ұстап тұрады, біз бүйтіп жетінен ұстап тұрамыз. Ақшасын аламыз.
Сон, ау, бит, газы бар ма, деп, не ағылам дегенше, ағызан жылу аласын, бутылкын тастайсында қашасыншы, шай ғол, лимонад емес. Сөйтіп шай сатып кеткен кездеріміз болды. Сол кезде макси чай дегендер жоқ қой енді шыны керек. Холодный чай деп ұрайын десең, мұндай жоқ, лимонад аға дейсінде ұрасың ғой. Сонымен талай сондай сатқан кездер болды. Айтамын ғой, балам, сен не істейсің енді? Жаздың күні газын суарасың, қыстың күні есіктен мына да жауып қалған қарды күресің, басқа не? Не тіршілік бітіріватсың дейсің? Айтамын да, мен шаршаймын дейді, әкеме шаршаймын. Сен не істеп шаршайсың деймін де? Ой, мен надоел уже дейді. Сонымен айтамын ғой, лодыр болып кетеді де ертең ше. Жарайды, мен сенің қасыңда мәңгі жүрмеймін ғой деймін де, мен де бір күні өліп қаламын ғой деймін де. Менің де әкем мысалы 16 жасымда өліп қалды ғой. Кім біледі, Аллах біледі, мен қазір мына жерден шығамын, үйге жете аламын ба, жете алмаймын ба, білмейсің ғой. Сондықтан мен соны айтамын ғой, ей, сәл ет үйрену керек, ет үйрену керек. Әр нәрсенің қадірін білу керек шығар деп ойлаймын мен. Енді уақыт өткізе, уақыт үйретеді деп қоямыз ғой енді. Бірақ деген уақыт үйреткенмен негізі баланы ше. Ширақ қып тәрбиелеу керек. Кішкене кішкене еңбекке тәрбиелесең тәрбиеленеді. Оның қазір ойбай баласын ұрып атса ата ана құқығынан айырамыз дейді. Ей, осыдан 30 жыл артқа ала салайықшы, ата ана құқығынан айырылатын болса біздің папа ішкі мамашкілердің бәрі ата ана құқығынан айырылатын еді ғой. Сол заманда талай погребке салып мамалатты ғой, тоқ шәйнектің ішін ұры. Осы жерде көп мысалы енді білмеймін, енді 90-дан әрі қарайлар, 90-дан бері қарай таяқ жегендер білмеймін, жай жеді ме жемеді ме. 90-дан әрі қарайлар тоқ шәйнектің шнуры, кілем қағатын, оқтау, күректің сабы, тағы не, скалкалка болса скалкалка. Не жатады сол? Е, мамалады ғой талай. Мен айтам, ата ана құқығынан айырылып отырған болса, біздің мамашкілер ата ана құқығынан сол кезде айырылып кететін еді ғой. Шынымен де сол кездерде ата ана қалай ұрсыса да ұрса да бәріне көнуші едік қой, иә? Жаман болсын демейді ғой. Мысалы өзің бес балаң бар, бесеуін жаман болсын дейсің бе? Иә, әрине. Мысалы мен айтамын ғой, біреу айтады, сен кемпірді ойнайсың дейді, жаңағы әңгімеге оралайық. Ананы ойнайсың, мынаны ойнайсың дейді. Мен айтамын да, мен өзім солай ойнаймын, иә, болды. Сендер маған ештеңе әңгіме айтпай ақ қойыңдар. Қоятын күні ол ештеңе мәңгілік емес. Ештеңе мәңгілік емес. Бәрі өзінің уақытысы бар. Қоятын күні қойылады. Құдайберген ағамыз ойнады. Маған айтатын үлкен буындарға айтамын да, кезінде Құдайберген ағамызға неге айтпадыңдар? Айтайын десе инстаграм жоқ қой, бұрынғыдай жаза алмайды. Инстаграмда емес. Мықтысың ба, бетін айтты. Мен айтамын, сен маған әңгімең бар ма, кел маған. Отырып алып, диванда отырып алып, бірдеңе мықтыса бермей. Ол әйелді айтады ғой, еркектің әңгімесі емес деп. Ол әйелдің әңгімесі емес. Ол адамның әңгімесі емес, жалпы мен айтамын. Адамсың ба, көңіліңде, көкейіңде бірдеңе жүр ма, сұрақ. Көкейіңдегі бірдеңе мазалай ма, кел. Тікелей қой дейсің. Шақыр. Иә, айт. Не мынау осындай осындай. Егер мен сенің өміріңе бір зиян келтірген болсам, сөйлес. Бықсып, чатқа жазып, бықсып, инстаграмға жазып, айтамыз ғой қатын адам деп. Қатындарды өйтпейді. Қазір негізі әйелдер өйтпейді ғой, еркектер сөйтеді ғой. Сонымен кондукторды қанша жыл істедіңіз? Кондуктор деген сол үш жыл ғой. Үш жыл қызмет. Иә, жаздың күні почти енді каникул бойы. Ал мектеп басталған кезде мысалы 1-ші 90 біткеннен кейін 10 күн каникул, 2-ші 90 біткеннен кейін 10 күн каникул, оның арасындағы жаңағы жексенбі күндері. Осының барлығы. Қандай демалыс болып қалады, соны кондуктор болып кете беремін ғой. Қандай еңбекқорлығы, иә, соның барлығы. Енді ол кондуктор болған ештеңе емес. Оған дейін мен ол кезде Құрманғазының суреті, атамыздың суреті бар, 5 теңге. Сосын 10 теңге Шоқан Уәлихановтың суреті бар. Сөйтіп мамам маған 40 теңге береді. Құрманғазының суреті бар, 8 штук. Сонымен 5 теңгемен колхозный ринг деген бар Ақтөбеде. 5 теңгемен барамын. 13-14-тесің ғой. 5 теңгемен қайтамын. 30 теңгеге 10 теңгеден 3 келі шімшік аламын, қара шімшік. Мама қуырып береді қазанға. Астановкаға шығып сатамын. Сондай-сондай кондуктордың алдында шімшік сатып. Шімшікке сатып бастадыңыз, иә? Одан пайда болды ма? Ондай пайда дейтін пайда емес. Өзіңнің туфлиіңді алу, аяқ киіміңді алу,
рубашкамды алу ғой енді мектеп кезінде. Оның үстіндегісіне жаңа бір досым айтады ғой, осы олигархтардың әңгімесін тыңдай кетсең, спичкі сатқам, шимішкі сатқам деп жалғана Форбста жүрген олигархтардың әңгімесін тыңдай кетсең дейді. Не істейміз, шимішкі сатамыз ба дейді. Сол сияқты ғой. Сол кезде мен де шимішкі сатқам, бірақ енді ондай әлі Форбсқа кіре қойғаным жоқ. Алла сақтасын деп қоямын негізі. Алла бұйырса кіретін шығармыз. Әр әзіліңізде өзі осы өнерге деген, өмірге деген жалпы бір не бар ғой, құрмет бар. Әр әзіліңізде сіздің енді бір елдер алып жатқан, мысалы, тіптен Шүмән апа ойнап жүрген кезде, әй немерелерді өздерін қараңдар деген жерде әбден осы күлген мысалы ше. Біз сендердің байларыңды қарап болдық, енді балаларыңды қарайтын шама жоқ деген ба? Иә. Міне осы кішкентай ғана әзілде қаншама мән мағына жатыр. Иә, анау бір айттық қой, бір сол кезде бір хит болды ғой, анау бір джиптарды мамасының атына жазып қоятын. Ойбай, анау халыққа қызмет көрсету орталығына барсам, Лехус 570 дей ма? Менің атыма жазып қойыпты. Мен қайдан білейін оның екенін деген сияқты. Сол кезде жалпы былай айтқанда біздің театрда, өзі біз концерт басталардың алдында, жалпы концерт қоямыз деп жоспарлағанның алдында 15-20 күн бәрін жиналамыз. Мына жерде осы 5-6 жігіт, 7-8 жігіт отырамыз, так отырады. Тұрсынбек айтады, так қанат саған келмейді мына прикол. Давай Ерболатқа. Так Ерболат саған келмейді мына Қайратқа. Әркімнің өзінің стилі бар. Например, маған айтады, сен кемпірді қашан қоясың, кемпірді? Мен айтамын, мен шаруам қанша? Оны қоя тұрайық былай. Мысалы, мынаны қара деймін да. Бізде 9 актеріміз бар, 8 актер ма, 9 актер өз. 10 болады кейбірде, 11 болады, біреу келеді, біреу кетеді енді. Бірақ енді в основном жүрген 8 ба, 9 сондай. Оның бәрі кәсіп шебермен шығады, 6-7-і. Мен ғана образда шығамын. Сосын мен айтамын, кәсіп шебермен бәрі кәсіп шебермен шығады, бірақ әртүрлі мәселе айтады ғой. Әртүрлі мәселе қозғайды. Менде де сол, мен кемпір болып шыққан мен. Мәселесі. Монологтарым әртүрлі ғой деймін бе? Иә, иә. Ол образ ол. Әртүрлі тақырыпта қозғайсыз, соны айтып. Мысалы, олар кәшім шабармен шығып айтса, орысша айтқанда лобовой дейді ғой. Тікелей деп кетуі мүмкін біреулерге. А менікі астарлап кетуі мүмкін. Көп қой енді оны айта берсең, бір әңгіме айтылды, соны жастар, автобуста ұйықтамаңдар өтірік деген әңгіменің мысалы ол Тұрсынбек айтса, Қанат айтса жараспайды. Қайрат айтса, Аманғали айтса тіпті келмейді. Қисынына келмейді, даже бір несіне келмейді, образына да келмейді. Сондықтан маған келетін әзілді маған береді. А менің ойымдағы әзілді мен Қанат осындай осындай, Қайрат осындай осындай, Қайрат осындай келеді. Иә. Мысалы, осылай бізде жиналыс болады. Сол кезде шешіледі. Әр тақырыпта талқылайсыздар. Иә. Түсінікті. Енді тағы айналып келе, сіздің әрине үйде отырған жеңешеміз бар, иә? Жеңеше деп айтсақ бола ма, қалай болады екен? Құрдас дей берсе. Құрдас десек бола ма екен? Енді көпшілік айтады ғой, үйде отырған келіншегіңізді қалай таныстыңыз, қайдан таптыңыз, осы жайлы әңгіме қозғайық. Өйткені ол кісінің де еңбегі зор. Әрине, өткенде бір сұхбат бердім бір арнаға. Жан досыңыз бар ма дейді. Дос деген көп қой гүл. Сенде де менде де көп. Жолдас, таныс. Қазір сен телевизорда жүргеннен кейін өз дос болса келетін адамдар көп. Сәл ақшаң көбейсе дос болғысы келетін адамдар көп. Ол рас. Бірақ жанашырлар аз да ішінде. Сен үшін тұрып беретіндер аз. Соның ең алғашқысы сенің жолдасың ғой. Өйткені себебі сен ауырсаң, сенің 5 балаңды қарап саған күніге звондап, не болып кетті дейтіндер де күйеу ол естесіні, ешқандай несі жоқ оны. Көрермендер мүмкін басқаша түсініп жатар, мен шындық. Мысалы, айтады ғой күйеуім, мысалы бәріміз айтамыз. Не болды ауыра бересің, майы, не болды деп ше. Ол раста ол, жасырып оны. Сіз деп, мен түсінбеймін оны. Әйеліне, күйеуіне, сіз жан дегенді ше мен. Сіз деп отырып мамалататындарды түсінбеймін. Сондықтан мен жан, пан дегендерді өзім жүк көрем. Қолданылмайсыз ол сөздерді? Жоқ. Сіз жан бірдеңе, білмеймін маған бір мәймен күлініп тұрған сияқты ма, маған сондай көрінеді. Бір бөлі ойнап тұрған сияқты ма. Иә, сосын панты дейді орыстар. Жан дегенді. Мысалы, шыны керек,
жан дос деген ол, оның біреуі бірегей сенің жолдасың. Мысалы, сен алайық, мен алайық, жалпы жолдас. Қасыңдағы ер азаматың, или қасыңдағы жұбайың. Әйел үшін ер азамат, еркек үшін қатыны. Дұрыс айтасыз. Иә. Мысалы, ол өткен себебі сенің балтырын сыздап басың ауырса, дәрісін әкеліп қасыңда. Жүретін адамын. Сен ауырып басың. Сен үшін шын жанашын адам. Сен үшін шын жанашын. Тұрсынбек айтады ғой. Бір әңгімесін дейді, қызығы дейді өмір деген. Мысалы, мен Оралдамын дейді, мөлдір мысалы, Қостанайдан дейді, екеу вообще қанша километр жер дейді. Вообще айдалада мысалы бір жерде танысып қалды, сол саған жанашыр болып сен ақшаңды санап жүретінше дейді ғой. Сол сияқты да, сен үш айлық алдың ба, не істедің? Е, маған ақша берші, мәйсаған деп, кәм тамақ беретінше дейді, вообще басқа жақтың адамы дейді. Сол сияқты бір қызықты, сен ақшаңды санап жүретінше деген қызықты. Шынмен ғой енді бірші. Сондықтан енді қазақ атам айтпай ма, әйелің жақсы болса, енді анаған келтіреміз ғой енді, балаң жақсы болса, жердің үсті жақсы, балаң жаман болса, жердің асты жақсы деген. Дәл сол мақалды, мысалы, әйелің жақсы болса, үйдің іші жақсы. Иә, дұрыс айтасыз. Әйелің нашар болса, үйдің сырты жақсы ғой. Деп айтуға болады. Иә, қазір таңда сізге үйдің іші жақсы болып тұр ғой. Иә, Аллаға шүкір, өйткені себебі мен бір қуанатын, жар таңдаудан шатасқан жоқпын. Өйткені себебі төрт баланың анасы, ең басты қуанатыным шешемнің алдынан кесе көлденең өтпейді. Екі күн көрмей қалса сәлемін салып тұрады, мамалап тұрады, басынан орамалын тастамайды. Мен оған бір орамал тақ, бейт, сөйт деп ондай ешқандай гестаполық ештеңе істегенім, өзі. Өзі ақылды сондай десеңші. Өзі сондай бір оққан орамал тағу академиясында десеңе. Бір үйдің жалғыз қызы. Ешқандай менде балдыз жоқ, бажа жоқ. Қайнаға жоқ, қайнапа жоқ, ешкім жоқ. Ақтөбелік. Сол Ақтөбеде, Шалқарда бір тойда таныстық. Содан бір қалжыңдап отырдық. Енді бізде сіздерде бар ма жоқ? Шымылдық дейді ғой, шымылдық дейді ма? Шымылдық. Жастар отыратын. Сол жерде тойдан кейін досымыздың тойында шай ішіп отырған кезде қыз жолдас болды ол. Сол мен прикол жасадым, жаңа бүйтіп түртіп танымаймын ғой. Кеше ғана көрген, кеше түнде ғана танысқам, бір күн бұрын танысқам, жаңа ертең той болды. Сол бүйтіп прикол істеймін, қалайсың деп, жақсы дейді. Е, маған күйеуге тиесің ба деймін ғой, ол деп егерсіп, давай давай деп қояды да. Конечно деп қояды да, ол прикол істеп отыр деп ойлайды да мен. Сол кезде енді періште әмин деген ғой. Сонда енді сол қызбен отау көтеріп, қазіргі таңда міне уже 12 жыл болып қалды. 12 жылдан асып кетті даже. Жігіттер есепке жоқпыз ғой дейсіз ғой. Қанша жыл болғанын, қай күні үйленгенін. Кейбір жігіттер бар ғой, баласын нешінші класта оқитынын білмейді. Мамамды өзі машинасына салып алып тасиды, рахат. Негізі ер азамат үшін, ата анасымен тұрып жатқан ер азамат үшін шешесі мен әйелі қатыны. Таты тәтті ғой. Тату болса өтті ең алғашқы бақыттардың бірі. Сол. Сол бақытты сезініп жүрген жайым бар дейсіз ғой. Ааа, сезінгенде де кайфую. Мамаң саған келінге ұрыспайды, маған ұрысады дейсің ғой. Келін жақта дейсің ғой. Мә, ол тура осындай болды бір күні. Не ал дейсің оған? Дейді да, маған ше мама. Анам айтады, түнгі үште келесің, төртте келесің, түске дейін ұйықтайсың, қаңғисың, бір сәрі ұйықта. Не ал дейсің оған? Не ал дейсің? Жоқ ба құры дейді да. Мә, деп қоямын, мама сен кәдімгі дейді. Яп, маған не ауатсың деймін ғой. Рас қой, кетті, дейді ғой. Сені жақтамайды, қайта сені екеуі қосылды. Жоқ, жақтап тұрады енді, бірақ енді сондай бір болып қалды да, бір қызық. Бірақ әрине, ене мен келіннің татулығы бұл қазақ еліндегі айтылып жатқан таусылмайтын жыр ғой. Бізде қазір шыны керек әйтеуір бар ғой, ене мен келіннің орысша айтқанда субординация дейді ғой. Қазақшасы қалай екен? Енді бір арақашықтығы шығады ғой енді. Арақашықтығы, сыйластығы, әр адамның, әр деңгейдің өзінің орны, ененің орны деп көрсетуге болмайды. Ененің орны ол бірақ орын, бұтты. Сыйлы адам. Келін өзінің орнын білу керек.
Дұрыс айтасыз. Мен басында айтқам үйленген кезде. Мен ұл тудым. Сен қазір осы заманның қатыны. Сен мен шешем сыйламайтын болсаң, ана ұлдың қатыны саған екі есе көрсетеді ертең деген. Содан сұрап. Ой, енді 20 жылдан кейін қазіргі қатындар мынадай болып отса, 20 жылдан кейін қатындар не болады дедім. Сол кезде дік ете қалды, болды. Сөйтіп сол кезде вакцинасын тығып жібергенмін. Қорыққаннан жүгіріп жүр қазір дейсің. Чип салып жібергенмін сол кезде. Мына жеріне. Мен сол кезде салғам дейсің, 12 жыл бұрын. Тамаша. Сол чиппен басқарам ба қазір? Әуелдісін. Неше үйде кішкентайларыңыз бар? Аллаға шүкір, екі ұл екі қыз. Екі ұл екі қыз, қандай тамаша, иә? Ал енді үлкеніңіз жаңа 6 оқиды дедіңіз, иә? Қателеспесем. 6-шы класқа биыл барады енді. Екіншісі 5-шы класқа барады, үшіншісі 2-шы класқа барады, 4-шісі 4 жасар. Құдай қаласа енді көп балалы әке ана екенсіздер. Қалай енді үкіметтен көмек болып отыр ма сіздерге? Осы турасында білмеймін шыны керек. Мен ондай затпен көп басымды ауыртпаймын. Оны әйелім біледі. Ала ма, алмай ма, білмеймін оны жағын. Әйелім бірақ саған бермейді, айтпайды. Иә, келіншегім біледі оны. Ала ма, алмай ма, білмеймін, ол турасында вообще сұрамын. Мен қанша светке қанша төлейді, не төлейді білмеймін, оны сұрамаймын. Басында үйді салған кезде өзім не қылып жүрдім. Содан кейін бәрін мен бастап өзім шештім. Меккеге барып келдіңіз. Иә, кіші қажылыққа. Анамды алдым, анамды алып бардым. Былай болды енді, басында өзім ойландым, 30-ға келем. 30-дан кейін өзім адам баласы күнәсіз адам болмайды ғой. Әрине. Бір кесе гүлдерінің алдынан өтіп кеткеніміз бар шығар. Бірімен сөзімізбен, тілімізбен, ісімізбен ренжітіп қойған шығармыз. Соның бәрін 40 күн бойы Аллаһтан кешірім сұрап 40 күнде адамның тазарады дейді ғой. Енді 40 күн өткіздім де, сосын мамам айтты, мама, мүмкін ата бабамыз көрмеген жер ғой біздің. Біздің ата бабамыз тұрмақ сол кезде ел басқарған хандар, билер, болыстардың өзі Меккеге жалпы қажылыққа баруға армандаған. Өйткені себебі олардың өзі кетіп қалатын болса, жау жоқ деме жар астында деп қазақ бекер айтпайды ғой. Бір қырдың астында жоңғар, бір қырдың астында қалмақ болған. Небір қазақтың жауы көп болған ғой, қазір де аз емес қой. Сол кезде басып алатын болған. Сондықтан ел тастап, ел басқарған сол кездегі бабаларымыз кете алмайтын болған. Абылай хан, Қасым хан, мысалы би болыстардың өзі. Сол би болыстардан барған тек қана Құнанбай атамыз шығар. Ол кездегі сол кісілердің қазақ басқарған, ел басқарған, мұсылман шариғатпен басқарған бабаларымыздың өзі қажылықты армандап сөйтіп кеткен. Сол қажылыққа барайын дегенсің. Соның өзі, солар армандаған біздің аталарымыз тұрмақ. Енді біздің аталар, тікелей менің ата әжелерім тұрмақ деймін де. Сөйтіп мамам айтты, мама, келесі жылы менің қаражатымда возможность болмай қалатын шығар. Иә, қаражатта возможность болып тұрып, сіздің или менің денсаулығым болмай қалатын шығар. Қазір денсаулығымыз бар, қаражатымыз жеткілікті. Неге бармасқа? Қағбаны неге көрмеске? Анаммен барып неге маған тауап жасамасқа? Анам тірі кезінде, аяқ қолы шүріп тұрған кезінде неге мен қағбаны айналдырып, анашымды көтеріп жүрмеске деп, 2017 жылы барып қайттым. Барып сол жерден анашымды апарып, жәмзан суын ішкізіп, анашым содан кейін намазды бастады. Оның алдында да оқып жүретін, бірақ түбегейлі кірісті. Өзімде сол кезде бастадым. Одан кейін тағы 2018-де бардым. Енді айтады ғой, қажылыққа бара бергенше анаған көмектесіп деп енді айтып отырмын ғой, жаңа айтқыштар көп қой. Бірақ мен айтамын сол адамға, егер сенің қаражатың кеп тұрса, ондай бір көпті қаражат кетпейді оған. Жігіттер біреулер барып қайтайық деді, барып қайттым. Оған көпті қаражат кетпейді, бірақ бір барған адам барғысы келіп тұрады екен. Аллах шақырған адам барады дейді ғой. Сосын 2018 жылы әкемнің інісіне айттым. Әкем болғанда да апаратын едім ғой, барып қайтайық деп. Қуана-қуана келісті. Сол кісімен бірге бардым. Ерболат қандай екеуі бала? Бір үйдің жалғыз қыз, қызын алып отырсыз, иә? Менің ата-енем өзі сондай современный кісілер. Қазіргі заманауи. Иә, енді заманауи да, бұрынғы да андай шал кемпір болып қалмаған. Иә, 60-тан асқан. Жылына кезек-кезегімен келіп тұрады. Бірсе атам келеді, 15-20 күн жатып немерелерінің қасында. Бірсе бір ай жатып енем келеді немерелеріне.
Екеу бірге келмейді. Енді екеу бірге келесін болса, үйді қарау керек қой. Үйді қарайды, жұмыс бар. Қазір енді пенсияда ғой, енді екеуді бірге келетінде шығар. Сыйластығым түсу. Папа, мама деймін, онда тұрған ештеңе жоқ. Әрине. Иә. Батя деп балам арасында. Өскен сөйлеу орыстар, иә, орысша. Ерке күйеу бала болып тұрсың ғой бір сөзбен. Ерке болғанда бір ішіле еркелеп үйіне барып дейтін адам емеспін мен. Өзі бір барсам 2-3 жылда бір баратын шығармын. Студенттік шақтағыда бір қызықты әңгімелеріңізді айтып беріңізші. Талай таяқта жеген шығарсыз. Кімнен? Жалпы студенттерден, жалпы ортаңызда қалай енді? Жігіт болғаннан кейін болады ғой. Жоқ, болады, общежитияда болады, өлесіп қаласың. Жаңағы үлкен неде курсты оқитындар, бірінші курстарда. Жоқ, общежитияда болады, общежитияда ондай бір қатты ондай бір не болған жоқ. Общежитияда кішкене один за всех за одного дегендер болды. Одан кейін екінші курсқа өттік, екінші курста нормально, үшінші курста нормально, төртінші курста сонымен аяқтадық. Енді бізге ағайымыз Тасболат Омаров ағайымыз айтатын, актер болмасаң болмай-ақ қой дейтін, бірақ адам болшы дейтін. Өмірге адам болып келгеннен кейін? Кейбір группаластарым бар, өзінше актер да, бірақ адам емес та. Көрдіңіз бе? Актер сымақта, бірақ адам емес. Ренжісің бар сияқты. Ренжісің бар сияқты. Ренжісім жоқ. Адамды қасиет азайып кеткен да. Қазақ десең өзіңе тиеді. Неше түрлісі бар да. Адамды қасиет азайып кеткен. Ең бастысы Айгүл, кім болма мейлің адам болу керек қой. Адам ата. Біздің атамыз адам қой. Иә. Сосын қазақтың ең жаманы көре алмаушылық та. Сен жетістікке жетіп жатсаң, мысалы үшін да сен мысалы ертең бір телеарнаның қазір 35-тесің да, 40 жаста бір телеарнаның төрайымы болсаң, неге мен қуанбасқа? Жарайды, мен Айгүлден бір бағдарламаны алмай-ақ қойдым, продюсер болмай-ақ қойдым. Әй, бір құтты болсын ондай есімді деймін. Таяқтың екі ұшы бар. Құтты болсын айтпайтындар бар ғой шынымен. Иә, құтты болсын айт, көре алмайды. Ол көре алмайтынын көрсетіп қоятындар ше. Көрсетіп қоятын іш көзіне. Саған білдіріп қоятын. Ес сорлы деймін да. Біздің Қазақстан көре алмайтындар азаятын болса, өсет. Страшно өседі. Көре алмайтындар. Солар кішкене ішкі жан дүниесін тазаласа екен. Иә, ішкі мәдениетін дұрыстаса. Сен өсіп жатсаң, сен жарайды, сен мансабың өсіп жатыр, материалдық жағдайың өсіп жатыр. Е, қуанса, ең болмаса сенен бермесе де сұрамайды ғой Айгүл. Алла шүкір. Иә, мысалы үшін. Соған қуанса іш деймін де. Соған қуан. Сенің әдемі жүргенің, сенің 5 балаңмен шетелде қыдырып жүргенің, жолдасыңмен бірге тұрып атқаның, сенің оны жолдасыңмен бірге жүріп қыдырып жүргеніңді абысының көре алмаса, жеңгең көре алмаса, айдаладағы мен не істеймін сонда? Менен не үміт деймін да? Дұрыс айтасың. Өзіңнің бірге оқыған қыздарың көре алмаса, талай бір нанды бүйтіп мынаны бірге бөліп жеген қасыңдағы бірге достарың көре алмайды, жарты нанды жарып жеп бүтін нанды бөліп жеген достарың көре алмайды. Қалғанын естімейді. Әрдайым көңілді жүресіз ғой. Енді адамдарды халықты күлдірту оңай емес, күлкі болу қиын дейді. Иә, айтады ғой, күле білу өнер дей ма? Күле білу өмір. Күлдіре білу өнер, күлкі болу өлім дейді. Негізі күлдіру оңай емес қой. Дүниедегі жалпы театр өнеріндегі жанрлардың, жанрлар көп қой енді, комедия, трагедия. Соның ішінде білетініміз біз комедия, трагедия, драма да? Мелодрама деп не қылады, тағы махаббатты бар ішінде. Сол комедия, драма, трагедия болатын болса, сол драма мен осы үшеуінің ішінде комедия жанры ең қиын жанр ғой. Өте қиын жанр. Адамды күлдіру қиын. Трагедия оп оңай. Иә. Сахнаға шығасың да біреуді баласы асылып өліп қалыпты дейсің, бітті. Жылатып жібересің да. Е, мысалы машинаға баң өткізіп, машина бастап монтажын өлтіріп жібересің да жерде. 87-ші жылы аварияға ұшыраған ұзынағаштағы жақтағы бір жүгілілерді әкеп қоясың да монтажға. Ну, мысалы да, трассаның бойында жүгілілер тұрады ғой, соларды. Трагедия өте оңай да, жылату оңай. Иә. А күлдіру? Күлдіру өте қиын. Ең бастысы бәрі сәтті болсын, тәтті болсын.
бізге уақыт бөліп келгеніңізге үлкен рахмет. Алдағы уақытта әлі талай-талай сұхбаттасып, жақсы жаңалықтар естіп, бір-бірімізді осындай әдемі күнде жолығып тұрғанға не жетсін. Рахмет. Бәле жала, індеттің бәрі кетсін. Алдағы уақытта тек шуақты күндер, мерекелі күндер көп болсын деген келеді. Шығармашылық табыс тілейміз. Халықтың сүйікті ұлы болып жүре бер. Әумин. Иә, тек қана жақсы жаңалықтарың көп болсын. Бір-бірімізге айтар сүйінші жаңалығымыз көп болсын. Сіздерге де көп рахмет. Осы Хит ТВ арнасына, сізге Айгүл. Әйтеуір қандай бір бағдарлама жоспарлап жүрсеңіз де, қандай қай жерден радиодан болса да, телевидениеден болса да осында бір жағда бағдарламалар ашып жүрсеңіз, әрдайым қалдырмай шақырып жүресіз. Көп рахмет. Бала-шағаңыздың қызығын көріңіз. Шығармашылық табыс тілеймін. Осы ұжымға, жігіттерге, қыздарға осы жерде енді біз көріп отқан көрерменге екеу болып отсақ, бұл жерде бәленбай адам жұмыс істеп жатыр ғой. Шын керек қанша уақыт Алматы қаласында тембол мынадай кептелісте сондай уақыттың бәрін бөліп отырған жігіттерге, оператор бар, бет әрлеуші қыздар бар, администрация бәріне көп рахмет. Бір адамның қолынан ештеңе келмейді ғой, бәрі жаңағы не дейді, ұжым болып көп түкірсе көл дейді ғой, қазақ бекер айтпайды. Сондықтан көп рахмет ұжымдарыңызға. Алла разы болсын. Керемет сұхбат болды. Осындай жақсылықта кездесейік. Бұл менің өмірім. Көп рахмет. Олай болса, құрметті көрермен, келесі сенбіде аман есен жүздескенше күн жақсы. Әр күніміз қуанышқа, жақсылыққа толы болсын. Сіздермен бірге болған Айгүл Ысқақ және бүгін бізде қонақта болған Ерболат Төлегенов.